Келиңизге жакшылык баалы караушулар, эфирде Карашай Шеркеш өкмөттүк радиокомпаниянын огай бөлүгү. Берем соң кабарларды. Таза суу деген проекттин калабында быйыл Ногай районунун Эркен шаар поселогунда суу манажы тизилүү объектин куруу басталган аяк. Ногай районунун мектептери жаңы окуу жылга азырлыкты көрөдүлөр. Химия дарсынын 100 балл алган Сабина Туркменова медицина институтуна түспөгө азырланды. Таза суу деген проекттин калабында быйыл Ногай районунун Эркен шаар поселогунда суу манажы тизилүү объектин куруу басталган аяк. Эркен шаардан Алимат Матакаева хабарлайт. Эркен шаар поселогунда суудун сурау өткөрлөрүнүн бири сылып копиялардан бери турат. 50 жыл артта секир заводунун калыбында салынган насос станциясы, сууну тазалоого каратылган алатлары көптөн эскиргендер, эми жаңыртылууну талаптайдылар. Яшоочулар токтоосуз келе тарган таза сууга асирет болуп сактайдылар. Эми мине быйылдан баштап поселок таза суу деген федералдык программасына кирген. Тезден поселокто куруклуктар башталыяктар. Айылда уже башталган клубтар по строительству, по закладке водопроводных труб. Планируется 1 километр водопроводной трубы, чтобы... А основной клубар, она его планировала в водопроводный насосный лар, целая водопроводная станция, фильтровальный лар, целая запасунда. Супроектен без нетлесек бигзал планяк, адемлер тразы тик сумы стаза воса, вот это бигразы воля. И пилга проектировать этлиген. На илман, а на илга. На илда незначительный кулкар в основном. Все это не так. Закладка водопроводной трубы. А основной кулкар в основном а на илда. Проектке көрө суду дүклөрү 5 километрга дейин созулуяклар. Суу тазалоо станциясы салыняк. Бокулуклар аркалы 5000 жуук адамдар таза суунун ажетисиниклер. Бик көп жалобалар келет именно по качеству воды. Сонун үчүн адамдар көтөрүсүнө бик саклайбыз. Биз өзүбүз администрациябызда бик көп саклап турганбыз. Ана проектке бик көп күчүбүз жеткенбиз, чтобы кыргыз текшин поселокко. Проектти биз уже бир неше жыл бир проект этилген эле 2010 годда. Но из-за отсутствия финансирования сумшин тоқтатылған еткілерді. Сонымен біз неше ел қарылетіп, бізді сонда кіргістекшін. Айтып ұзваға тиісілі, бұл құлықлар Қараша Шеркеш Республикасының башысы Рашид Сембрезовтың тапшыруымен басланияқлар, М2 елдің бойында варияқлар. Тезден Эркен шаар поселогының яшаушылары таза суман құлланып басланияғына сенгіміз келеді. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Озган жумада Ногай районунун МЧС кулукчулары мектептерди жаңы окуу жылга азырлыктарын тергедилер. Толук хабар биздин корреспондент Фарида Сейдахметованын репортажында. Сары тамыз айы баары мектептерде да шынтысымында ысы болады. Мына күндөрдө Ногай районунда МЧСнин бөлүк башысы Рахим Туркменов ерли мектептерди жаңы окуу жылга калай азырленгендерин тергеп чыгат. Ел сайын сартабыз айында бұ тергеулер озадылар. Бір күннің үшінде Рахим Икон Халық, Еркін Юрт, Еркін Халық ауылардың мектеплердің ем бала бауларын қарап шықты. Еркін Халық ауылының орта мектебінде от шоуға қарсы болған бәрі амалларда тізілгендер. Коридорларда от шоуға қарсы кнопкалар, схемалар ем орталық қаралады. Ең бастап состав комиссии ман біз школларға, детский садиктерге уезжет етіп жүреміз. Первоначально затка біз бек особое внимание береміз, ол пожарный автоматический сигнализацияға береміз внимание на работоспособность, құлғатем, әтпейм, это ол бізде бек икон нарушение деп саналады құлғатпесе. Қаралады договорға, кіммен заключат еткенлерді қайтып болады, бұйват сигнала, созатларға әтперіп қараймыз. Дальше уже қараймыз. Руководитель де ответственный за пожарную безопасность объекта, обучение с баром, йогом, проходить кем обучение с нужного хараимс. По пожарно-технического минимуму давать ладу. В ходе обследования мелкие нарушения выявляют кемс, но он да и серьезный нелерту. Ну, олар гада без бергемс срок лар. Бір емадан олар уже пізге түзетіп, метіп, акты қолу асып, уже кеме керекілер. Сол затқа біз қарап,
данные объекты перепроверять этот принимать этот перекрыт. Рахимның айтуына көрі, сөзі күнлерді районның қалған мектеплерді тергелейеклер. Оларда табылған бір уақ етіспеуліклер бар болсалар, бір имадың үшінде түзетілмей керекілер, емсар табыз айының ызына әдетінші бәрі мектеплерді отқа қарсы шығу амаларды толы кепте әзірлейділер. Фарида Сидахметова, Роберт Джигутанов, соң хабарлар. Сөйлеп олса, ертеңгі күн әлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Ертен сар тамзайының 17-сінде Черкес қаласында күн ашық, кеше 13-19 градус иллы, күндіз 25-27-ге дейін ыссы болады. Ноғай районында күннің көзі ашық, кеше 13-16 градус, күндіз 26-28-ге дейін қыздырек. Бұл Ноғай район түзілгенлі тарихте бірінші кере бізім Ноғай қыз Сабина Туркменова егіден химия дәрісінен 100 бал алған. Толы хабар Фарида Сидахметованың репортажында. Сабина Туркменова Икон халық ауыл орта мектебін бұл етімісілі құтылған. Ол кішкейінен алып врач болмасы күн. Соның үшін химия эмбиология дәрісілеріні айрым бет берген. Аманоғай районының білім беру бөлігінің бас методисті Насыпхан Арсангереевна Кумратовадың айтуына көрі, ол 11 елдің ішінде бәрі дерслерді де бесеулерге білген. О, бізім Иконхалски Тоқтамыстың ауылының мектебінде оқиды, бірінші кластан бергетті. Со еллардан бірінші кластан бергетті, құры бесеулерге оқиды. Оны даже айтып та болмайды, қайсы предмет оға самый любимый деп, ровно көтір саулай предметлерден де бесеулерге оқиды. Но соңы елларда өзінің будущий профессиясын айырған бор деп білеміз. И соң үшін биологияды, химияды усиленно заниматься детаницу предметлермен. И биыл мен овалады олимпиадалардан да бекті ару таныман. Міне школьный олимпиадаларда, региональный олимпиадаларда қайтып бек ару результатлар берет танет обызге. И айтқым келеді бала бек құлықшы, оқуды сүйгін бала, өзі усечивый, асықпай, саспекленбей отырып, ойланып, саулай заданиелерден үстетвете танеді. Оның бейл бек обызды қуантты, бірінші кере бізім Ноғай район түзетілген бергетті, біз еге өзіміздің районымызда берет әнек, әтеліні район болып бізім балаларымыз. Исо еллардан бергетті, бізім көп ару балаларымызда ару результатлар көрсетет әнек, но науы бірінші болып стоп бальник деп саналады бізде. Соң результатларына, соң несіне біз бек қуандық. Сынауларды өткен болса да, Сабина бүкінлерді де сау күн бойы оқу материалларымен қарлейді. Не десе, ол ертеден біледі. Медицина институтында оқыма бек қиын. Мен ауырған адамдарға ярдам етім келеді. Мен ару әзірленгенім. Соншыма қиын тұйды. Әйелді екі қыз Сабинаман Алина өседілер. Алина бұл 9-шы класқа барайық. Им Сабинадың оқуы, яшауы баладың көз алдында, им оға бірінші үлгі болады. Сабина кеше күндізді басымын көтірмей тетрайттан оқып тұрған. Үйрен әді, решат етеді. Бір заманында ең свободный үйреніп тұрады, бізге де айтып тұрады сор. Бексинемен Сабина оқуға түсікті, ару оқып, икон врач болақты. Фарида Сидахметова, Роберт Джигутанов, соңы хабарлар. Бұйылғы ел көп адамдарға ауыр ем қиынлы болғырасты. COVID-19 маразымын ауырып, ару болғанлардың бірісі Адыл Халықтан Бейла Казакова. Толысынша алдыда сюжетте. Бейла Казаковаға бұйылғы ел еңілерден болмады. Екен сынау болып, COVID-19 маразымын ауырғаны оның яшауға қарасын бұрды. Сөйлігі заманда көп адам ауырда ше біздің республикада. Біреуде ол мараз бізге келмей тұрып, аңлауында ең сөйлігі қаты болады. Мен де ауырдым, ашелді қат ауырдым, даже госпиталға түсігінді оңында еппін.
Оны білесе, мне адемге, он араз, мне кеме, о адем аңлак кеме. Сау осынар врашлар, бек көп тілегім бар, бек көп сау тілегім зорған. Менен ауырдым, рзаттанладым. Иммунитетім берк болмаса, мара сені жүрге. Иммунитеті берк он адем, оншын ауырған мек тұрлады тұйланамын. Оны біреуді білмейді, құрала біледі, шырқайты да соған. Көтіремен айтпасым, андаманда қабыр көргемен еткенмен деп. Оны біреуді білмейді. А уже деп ауырғанан үшін, уже ойланасын қатып болды деп, өзім үшінде көп нелер кетті шыпасында ойылар ойланып. Сөйлігі заманда емленуден соң реабилитациядан бұла үйренген жашауына азаздан қайтады, ама оны қиын әлден шығарған медиклерге үйрек түбінен шыққан мүсірі сөздерін қаратады. Мен түскен заманда ұланғаным, қайтыр екенін мен деп, затпор екен деп, олар кеше күндіз келіп, ана костюмлерді сөйлерді тұрғысып, алысат тұрғанлар олар мені бізден. Ауысып сменлері бір-бірлеріне передават етіп, балионларды сөйтіп бізді ару елға салғанлар, вовремя дарлерін беріп, қайдан капиницалар салып. Міне менде де әйелде, мамам да медик, кеншегім де, қардашларым да медик. Оларға да міне, қайтып айтайым, орыс айтқанда низкий поклон көтіре, бек көп нелер сағынамын, оларға да игіліктілер, саулықлар беріп болсын, соны бек сағынамын. Егер десе саулық болмаса, бір шиді са керек тұр. Мен сонды ситуацияда болғанмын, міне ойланатамын ятқан жерімде. Ашы қайтып ауырдым, қайтып болды сол зат деп, міне жүрегімде сол заттар кіріп кетті. И міне Аллаға да тілеп, міне күтірсінді айтқым келеді халқымызға. Міне бір күнді, яшаған бір күніңді теңіп кетпейді. Потому что сен білмейсің еркін зат болағын. Бек благодарнымын врачтарға, күтірсінді міне врачи, медсестра, техперсонал да қызлар, міне оғай қызлар бар еді, Рита, Салима деп. Врачлар Нюра Магомедовна, Фатима Хасановна, сонды врачлар бар еді, Зураб Асхатович, Антон Мустафаевич, Инна Анатольевна, соларға көп елоклаптырының сағынанын ару еліктілер. Адамер сақ тұрсын, бір-біріне ару тұрсын, демсақ сөздер айтсын. Арқы міне үйінде, айелінде соз атқа міне азырленіп тұрсынлар өзілерін қайдан, міне айтарларда масқаны керімен еріп, еткен еріп деп. Қайдам, и иммунитеттерін бертісіне. Яша көргіскенінше медицина құлықшыларының ісілері дүниада қауфлы манелен бек керекле кеспілердің бірісі болып қалады. Бірге секті иулардан чешілгені де қарамай мараздан қорқыныш енді де сақланады. Соның үшін де бұ адемлер керек шақта, яны яшауларды сақлауда бірінші сыдырада боляқларына бір шекте ек. Алимат Матакаева, Руслан Харченко, соңғы хабарлар. Балы қараушылар, білдіру бөлігі болса, өз құлығын бітірді. Мен болсам, сізден келейі күйма дейім аманласамын. Біз айтқан де, көрсеткен де, игі хабарларыңыз көп болсындар. Яқшылықтан қалыңыз.